Әлемде әр күн сайын 42 мың кісі босқынға айналады. Бұл дегеніміз жер планетасының әрбір 122-ші тұрғыны босқын деген сөз. Өте қиын жағдайда өмір сүріп жатырмыз. Жыландар мен шаяндардың ортасында ғұмыр кешіп жатқанымызға 2 жыл. Бірақ бұл зиянкестер адамның зиянкесінен мейірімді. Біз туған жерімізден қашуға мәжбүр болдық. Себебі ол жер ажал апанына айналды. Қайда барсаң да ажалды көресің. Отбасымызбен, мүгедек қызыммен жанға араша іздеп кетіп барамыз. Енді маған жател жағалаудың қажеті жоқ. Елге барып, екі ұлым мен әйелім жатқан бейітті қорымын. Обижанды! Тірі, тірі ғой! Жанды, чабық су шығарасың! Сирияның сыртқы босқындарының жалпы саны 4,6 миллион адам. Сирияның ішкі босқындарының саны 7,6 миллион. Түркияда 2,733,784 адам, Иорданияда 635,000, Ливанда 1,100,000, Мысырда 200,000, Иракта 301,000. Сириядағы босқындардың 2012-2016 жылдардағы көрсеткіші. Сирия босқындары соғыстың алғашқы жылдарында 1 миллионға жуықтаса, 2016 жылдың ақпанындағы көрсеткіш 4,6 миллион кісіні қамтыған. Бұл ресми көрсеткіш. Бейресми бас сауғалағандардың санын дөп басып ешкім айта алмайды. Сирия босқындарының жас мөлшері. Сирия босқындарының жартысынан астамы балалар. Олардың дені, яғни 60-70% мектеп жасында, бірақ әл әзір бұл балалардың ілім алуға мүмкіндік бер аз. Зехра, жүр тілінсіне айналған сириялық босқынғыз. Оқуда жоқпын, оқуым келеді. Мектепке бармаймын, оқуым келеді. Бірақ не жазарымды білмеймін. Сириялықтарға ресми босқын мәртебесін алуда, бейресми жолмен отаннан безінуде оңай емес. Өз еріктерімен жан сауғалағандарды бұлай қойғанда, шекарадан өтудің ресми рұқсатын күткендердің де көретін құқайы жеткілікті. Босқынсың ба? Түтінді гранатаның да, түрлі газдың да уытына шыдауын керек. Олар мүсіркей қараған жанарларға да, жеркене танау басатындарға да назар аудармайды. Ең бастысы, өліп қалмайтынына сенуі керек. Кенді қоршаудың арғы жағынан оқ атылмаса болғаны, қалғанының бәріне көнеді олар. Ия, олардың үдере көшуіне бір ғана себеп бар. Жан арашасына жету. Жан жағында тыныштық болса болғаны, өзге елге келгеннен кейін өмірі, қалай өргісі де тағдырына мойын сынады, мәселен мына қыздар. Тән сатуға да ерікті түрде көнген. Неге дейсіз бе? Балаңыз шырғырап, нан сұрағанда тауып бере алмасаңыз, сіз де сүйтер едіңіз. Мәжбүрлік. Кім жетіскенінен көрінгеннің зорлығына шыдайды дейсіз. Расында да босқын деген адамның қоры, барған жерінің суын ішкендіктен құдығына түкіре алмайтындардың қатарында өз балаларын жергілікті озбырлардың рахатына беретінде отбасылар бар. Өмір сүру керек, өлмеу керек, не көрсе де кеудеде жан қалу керек дейді олардың кейбірі. Ал кейбірі? Олар бізден 6-7 жасар қыздарымызды сұрайды. Басынудың бұдан артық жолы бар ма? 6-7 жасар кішкене балапан, солардың қай рахатын қандырмақ, еңіреуге көзден жақ шықпайды қазір. Біз тұрған жер ғана емес, көршілес елдерден тойынған еркектер келеді. Қызыңды бер, құнын алда өзін сұрама деп,
босқындар алаңы, ұстырған жер, қыз базары мен қорлаудың мұнан асқан түрі жоқ. Сирияда бір өлерек, мұнда күнде өліп жүрміз. Бұл бүкіл әлем білетін, бірақ ол туралы ешкімде ашық айта алмайтын шындық. Босқындық ғұмыр, бос ғұмыр, босқынның күні боранды күн, дауылды күн, даудамайлы күн. Әлем босқындарының саны 60 миллионнан асты, демек 60 миллион тағдырдың демі ішінде құмығып отыр. Солардың арасында сириялықтардың тағдыры өте аянышты. Босқындық ғұмырында аштыққа да, тәнге түсетін азаптың бәріне көнерек, бірақ ар мен жанның зорлығына шыдай алар емес. Неге кеттім сол елден? Ауасын, суын, топырағын сағындым. Жүрегім зіл батпан, ішкі күйзелісімді жеткізе алмаймын. Жан жарам жазылмайтын шығар. Құлаққа келген шаршадыман сәттің қуанышын енді мына көшелерден көріп сезіну мүмкін емес. Әрбір сириялық кешегі жарқында жайдар өмірдің қымбат көріністерін жүректерінде жаңғыртып жатқан болды. Бұл үшеуі босқындар өмірімен егіз. Жетімдікті айтсаңызшы, сондай бір бақытты елде туып, ілім-ғылымның бастауы болған мекеннен тамыр тартқан ұлт өкілдерінің бүгінгі халі осындай. Бірлігін бытыратқан мемлекеттің тағдырына балта шабылатын тарих қаншама рет дәлелдеді. Әр ұлт көз алдындағы оқиғалардан сабақ алмаған соң.